Армысыздар, эфирде бағыт 23 маусым мемлекеттік қызметшілер күні. Мемлекеттік қызметтің мәртебесін көтеру мақсатында 1998 жылы елбасының жарлығымен 23 маусым мемлекеттік қызметшілер күні болып бекітілген болатын. Әңгіме осы тақырыпта өрбімек. Студия қонағымен таныс болыңыздар. Мемлекеттік қызмет істері агенттігінің Қарағанды облысы бойынша департаментінің басшысы Байханова Айгүл Бейбітбайқызы. Студиямызға қош келдіңіз. Мерекелеріңіз құтты болсын. Енді алғашқы сауалым. Мереке несімен ерекшеленеді? Бұл мереке мемлекеттік қызметтің мәртебесін көтеріп, негізі айқындады. Себебі жалпы бұлай тұтастай алғанда кәсіби мемлекеттік қызметтің осы Қазақстан тәуелсіздігін алған алғашқы күндерінен бастап мемлекетіміздің негізгі міндеттерінің бірі болып табылады. Елбасының өзі мемлекеттік қызметті кәсібилендіру жолында қажетті институционалдық және заңнамалық жағдайлардың барлығын сол бағытта жұмыс жасауға үлкен мән берді. Себебі осы мемлекеттік реформалардың барлығы осы мемлекеттік қызметшілермен асырылады, жүзеге асырылады. Сондықтан осы мемлекеттік қызметке үлкен маңызды сала. Сол үшін осы басқа да кәсіби мейрамдар сияқты осы мемлекеттік қызметтің күнінде сол тұрғыдан бекітілді. Яғни бір жыл бойғы жаңағы еңбекті қорытындылау да осы кезге саятын шығар. Мемлекеттік қызметкерлердің еңбегін елеп ескеру деген сияқты. Иә, бүгінгі осы соңғы үш жылдан бері мемлекеттік қызмет саласындағы жетістіктер жаң қол жеткізген, оның үстінде осы ағымдағы жағдайды және де осы сол саладағы проблемаларды, мәселелерді шығару, оларды шешу жолдарын айқындау туралы осы мемлекеттік басшысының жылына бір рет ұлттық баяндама беріледі. Жасалынып беріледі. Осы бір құжаттың өзі осы мемлекеттік қызметтің мәнін көрсетеді. Мемлекеттің әрбір даму кезеңі мемлекеттік басқарудың тиісті моделін талап ететіні анық. Еліміз егемендік алған қайта құру жылдарының басқару жүйесіне тоқталып өтсеңіз. Негізгі мына әкімшілік реформа, осы мемлекеттік қызметтегі өткен әкімшілік реформалардың барлығын төрт кезеңге бөлуге болады. Өзіңіз жаңағы айтып өткендей, әр кезең сол заманға сай, сол кезеңдегі мемлекетіміздің алдында тұрған міндеттерге қарай өзінің осы мемлекеттік басқарудың, оның ішінде мемлекеттік қызметтің тиісті моделін құруға міндетті. Мәселен, ең алғашқы кезеңі 1992-1997 жылдарға келеді. Бұл бірінші кезеңде мемлекеттік билік пен мемлекеттік басқарудың осы алғашқы саясаты құрылды десек. Себебі 90-шы жылдардың басында мына саясат тұрғыдан, мемлекеттік құқықтық тұрғыдан негізі мына мемлекеттік қызмет саласы өзінің дербес ролі десек болған жоқ. Бұл ретте 1995 жылдан бастап осы мемлекеттік қызметті как ерекше мемлекеттік саясат ретінде, мемлекеттік басқару саласы ретінде осы реформалар жүру басталды. Бұл ретте сол жылы 1995 жылы мемлекеттік қызметтің заманға тиімді жүйесін құру үшін стратегиялық бағыт айқындалды бірінші рет. Яғни қажеттілік байқалды. Бұл осы 1995 жылы Қазақстан Республикасының мемлекеттік қызметі туралы заң күші бар президенттің жарлығы шықты.
Және осы жарлық алғаш рет мемлекеттік қызмет деген ұғымды бекітті. Олардың әлеуметтік құқықтарын, жалпы мына мемлекеттік кадр саясатының негізгі бағыттарын бекітілді осы нормативтік актімен. Осылайша мемлекеттік қызметтің жаңа жүйесінің ұйымдық құқықтық негізделері қаланды. Ұйым ол кезде, қалай айтсам, мемлекеттік қызмет осы 95 жылдан бастап негізі мемлекеттік қызметті құрудың осы алғышарттары болды. Алғышарттары болды, және де 90 былайша айтқанда мемлекеттік қызмет саласы как саяси сала ретінде осы алғаш рет бекітілді десек болады. Алдында мен айтып өттім, 90 жылдары негізі бұндай сала болмаған. Дұрыс айтасыз, иә. Иә, оның жаңағы себепті саланың өзі бекітілмегесін, ол саладағы негізі ешқандай, былайша айтқанда, алға тартарлық реформалар, міндеттемелер қойылмаған. Одан кейінгі осы 1998 жылы осы біздің мемлекетіміз үшін бәріне белгілі тарихи құжат, ол Қазақстан Республикасының 2030 стратегиясы бекітілді. Сол осы құжаттың ішінде мемлекеттік қызметтің арғарай дамудың негізгі бағыттары бекітілді. Және осы тұрғыда арғарай бірнеше әкімшілік реформалар жүргізіле басталды. Жаңа өзіңіз айтып өткенде 1998 жылы мемлекеттік қызметтің қызметі айқындалды. Осы орайда бұны біз екінші кезең деп айтамыз. Бұл 1998 бен 2002 жылдарды құрайды. Осы кезеңде Қазақстанда мемлекеттік істер агенттігі құрылды. Қызметі не болды енді осы екінші кезеңге тоқталып өтсеңіз? Иә, осы 1998-18 қыркүйегінде президенттің жарлығымен алғаш рет мемлекеттік қызмет істері агенттігі құрылды. Бұл орган, бұл агенттік президентке тікелей бағынысты және тікелей президентке есеп беретін орган болды. Және де бұның міндеті осы мемлекеттік қызметте бірыңғай саясатты жүргізуді міндет қойылды осы агенттіктің алдында. Және де осы күннен бастап агенттік осы күнге шейін осы мемлекеттік қызмет саласындағы реформаларды әзірлеп осы президенттің алдында көрсетіп, неғып осыны іске асырып келе жатыр. Енді агенттіктің өзінде басқа мемлекеттік органдарын сияқты мемлекеттік қызметшілер қызмет атқарады, саяси мемлекет қызметкерлер, әкімшілік мемлекет қызметкерлер. Осы кісілер мемлекеттік қызмет саласындағы реформаларды әзірлеп, арғарай осы үкімет басшыларына дәлелдеп, көрсетіп, соларды бекітуге жұмыс жасайды. Енді мына агенттігімізді құрылған күннен бастап, олардың жаңағы ең алғашқы әзірлеген құжаты, ол мемлекеттік қызмет туралы заң қабылданды. 1993 жылдың 23 шілдесінде. Сол алдында енді заңы күші бар президенттің жарлықтарымен бекітілген болса, бұл жолы осы кәдімгі Қазақстан Республиканың заңымен бекітілді. Және де осы заң мемлекеттік қызметтің ашықтығын айқындады. Сол кезден осы заңның жаңа талаптарына сай мемлекеттік қызметке кіру және соның ішінде арғарай жоғарылау конкурс арқылы жасалынатын болды. Осы конкурстың арқасына мемлекеттік қызмет барлық қарапайым халыққа қол жетімді болды. Себебі бұрынғы кезде мемлекеттік қызметке
енді кез келген осы ұйымдарға жұмысқа тұру үшін сол жаңа қандай талаптар бар, сосын қандай бос орындар бар екенін біз білмейміз қой. Дәл сондайда мемлекет қызметте сондай болған. Ал осы қабылданған жаңа зал, ол жаңа конкурстар арқылы, біріншіден конкурстар арқылы қабылдауды бекітті, және де ол конкурстар туралы хабарламаларды жариялауды міндетті. Сол ана бұқаралық ақпарат құралдарында бастапқы кезде, қазіргі кезде осы агенттіктің ресми сайтында әр мемлекеттік орган өзінің жаңағы бос орындарға конкурс жарияласа, соның хабарландырудың бәрі сол агенттіктің ресми сайтында жарияланады. Яғни ашықтық пайда болды. Яғни ашықтық пайда болды. Сол себептен кез келген азамат сол өзінің жаңағы сол лауазымға тиісті бекітілген біліктілік талаптарына сай болса, сол конкурсқа жаңағы қатысуға құқығы бар. Әкімшілік реформалардың үшінші кезеңі 2003-2009 жылдар болатын. Жүргізілді. Осы кезең туралы айтып өтсеңіз. Бұл кезең немен ерекшеледі? Осы мемлекеттік қызмет туралы заңға тиісті өзгерістер мен толықтырулар енгізілді. Осы нормалар арқылы мемлекеттік қызметке енді сол кезде мемлекеттік қызмет қызметінде аралас моделіне көшіп, және мансаптық моделінің элементтерін енгізу арқылы осы аралас моделіне ауысты мемлекеттік қызмет. Ол дегеніміз, мына мансаптық модель, ол нені көздейді? Біріншіден осы мемлекеттік қызметке іріктеу, және ары қарай басқарушылық қызметке осы үміткерлердің өздерінің деңгейлеріне қарап іріктеуді көздейді мансаптық модель дегеніміз. Және меритократия принциптерін осы мемлекеттік қызметте меритократия қағидаларын жүргізеді. Енді осы мемлекеттік қызметшілерді тартуда бір принциптер бола ма? Мысалы, жас буынды жұмысқа тарту деген сияқты. Негізі мемлекеттік қызметтегі мемлекеттік лауазымдардың әр лауазымға өзінің біліктілік талаптары бар. Ол біліктілік талаптары осы үміткердің жаңағы үміткерге тиісті білім туралы, еңбек өтілі туралы, және тиісті қасиеттер туралы талаптар сай келсе? Иә, талаптарды бекітеді, және сол талаптарға сай келетін кісілер ғана жаңағы бос орынға, мемлекеттік лауазымға конкурсқа қатыса алады. Біріншіден сол өзінің құжаттарын тапсырғанда конкурсқа осы тұрғыдан қарайды. Және де сол жаңағы бекітілген талаптарға сай болса, сол кезде ғана ол ары қарай конкурсқа өтеді, жаңа әңгімелесу сатысына. Жастарды тарту үшін мемлекеттік жаңағы еліміздің президенттің тапсырмасына қарай былтыр осы алғашқы рет президенттің жас қадыр резерві құрылды. Соған үлкен конкурс өтті. 300 жас жаңағы жастар іріктелді осы резервке, және де соның көбісі уже қазір мемлекеттік қызметке, квазимемлекеттік секторіне басқарушылық лауазымдарға тағайындалды. Және де осындай іріктеу биылда өтеді. Қазір сол бойынша жаңағы конкурстың өзінің қалай өтетін туралы несі ережелері қазір әзірленуде. Яғни бұл кезде де еңбек өтілі маңызды болады ғой, иә? Еңбек өтілі 5 жыл.
Ол міндетті түрде мемлекеттік қызметте емес, жалпы еңбек өтілі 5 жыл болу керек, және жоғары білімі болу керек. Олар тиісті жаңағы конкурстың өзінің тиісті сатылары бар, тестілері, сондай нелері қарастырылған. Түрлі тапсырмалар. Түрлі тапсырмалар, иә. Төртінші кезең 2010-2015 жылдар аралығы болды. Әкімшілік лауазымдар А басқарушылық, Б атқару корпусына бөлінді. Реформалардың жалғас іспеттес бағдарламалар осы кезде жүзеге асты емес па? Иә, дұрыс айтасыз. 2011 жылы мемлекеттік қызметін жаңа моделін тұжырымдамасы бекітілді. Және осы тұжырымдаманың барысында әкімшілік лауазымдар А корпусымен атқарушылық Б корпусына мемлекеттік қызметшілерді бөлді. 2013 жылы президенттің жарлығымен мемлекеттік қызметшілер лауазымының тізілімі бекітілді. Осы тізілімде әр мемлекеттік лауазым өзінің жаңағы салаларына бөлінді. Жаңағы саяси қызметшілер, басқарушылық А корпусы, атқарушылық Б корпусына лауазымдар сөйтіп бөлінді. Және де соған сай әр лауазымға өзінің жаңағы тиісті біліктілік талаптар бекітілді. Және де 2015 жылы жаңағы елбасымыздың жүзін ақты қадам деген бағдарламасы шықты. Осы бағдарламаның төңірегінде мемлекеттік қызметтің позициялық моделінен жаңағы мансаптық моделін былай толық көшу басталды. Алдында тек кейбір элементтер ғана енгізілсе, бұл жолы толық осы мансаптық модельге көшті. Және де әлде де бұл реформалар жүргізілуде. Мемлекеттік қызмет саласы сонымен тоқтап қалған жоқ, арғарай дамытылып жатыр. Сол биылғы ағымдағы жылдың ақпан айында Қазақстан Республикасының мемлекеттік басқару дамытудың 2030 жылға дейінгі жаңа тұжырымдамасы бекітілді. Осы тұжырымдама ең алдымен халықтың өмірін, сапасын жоғарылату, сол осы тұрғыда мемлекеттік басқарудың сапалы жаңа сервистік жаңа моделін қалыптастыру үшін осы міндеттер алынды. Және осы міндеттерді іске асыру үшін мемлекеттік қызмет аппаратты, мемлекеттік аппаратты кәсібилендіру және проактивті мемлекеттік қызметтер көрсету. Осында іс-шаралар негізі осы міндеттерге, алдындағы айтып кеткен міндеттерге қол жеткізу үшін осында іс-шаралар қарастырылған. Енді төртінші кезең 2010-2015 жылдағы реформаларды жүзеге асыру кезеңі болған екен. Енді бесінші кезең туралы айтып өтсеңіз. Ол енді бүгінгі. Бүгінгі күні мына мемлекеттік қызметке іріктеудің жаңа тәсілдер әзірленіп жатыр. Енді қазіргі күні тек жаңағы тиісті заңдарды білу тестілер, жаңа логикалық тестілер қарастырылған болса, енді жаңа жасалынып жатқан жұмыс ол іріктеудің жаңағы үміткерлердің біріншіден мемлекеттік тілді білу деңгейін анықтау, ол бір тест, е. Және де екінші тест ол үміткердің мәтіндермен, цифрлармен, кесте, графикалармен жұмыс жасау қабілетін және логикалық тапсырмаларды мен жұмыс істеу қабілетін анықтайтын тестілер әзірленіп жатыр. Ендігі кезде осы мемлекеттік қызметке осы тестілер арқылы үміткерлер іріктелетін болады. Яғни менің түсінгенім сонда бұрын 2015 жылға дейін жаңағы мемлекеттік тілді білу деген қағидалар болмаған ғой. 15 жылға демес, бүгінгі күнге шейін бұндай қағидалар қойылмаған, бұндай міндеттер қойылмаған. Бұл міндет мемлекеттік тілді білу деген қай жылдан бастап дейсіз сонда нақты?
қазіргі, осы қазір кезде, осы қазір кезде біздің агенттік осы жаңа тесттерді әзірлеп жатыр. Енді осы жақын арада іске асырылады деп күтудеміз. Енді жаңағы мемлекеттік тілді меңгермеген кез келген тұлға мемлекеттік қызметші бола алмайды. Я себе басты талаптардың бірі осы, иә? Осы себебі осы тілдер туралы заңда ол қарастырылған. Яғни біріншіден мына өтініштерге азаматтардан, жаңағы ресми тұлғалардан келген мемлекеттік органдарға, квазигоссектордағы жаңағы ұйымдарға қай тілде өтініш келсе, сол тілде жауап беру міндетті. Ал көбісі, енді біздің Қазақстанда көбісі қазақ тілінде, мемлекет тілде сөйлейді, себебі өтініштердің көбісі сол мемлекеттік тілде түседі мемлекеттік органдарға. Себебі, яғни олар ондай өтініштерді қарастырып, оларға жауап беру үшін мемлекеттік тілді білу тиіс, міндетті. Яғни бұл бүгінгі таңдағы жаңалық деп айтуымызға болады ғой? Жергілікті атқарушы органдар, оның ішінде Қарағанды өңірінің мемлекеттік қызметі төңірегінде айтып өтсеңіз. 2018 жылдан бастап осы жүргізіліп жатқан әкімшілік реформалардың тұрғында мемлекеттік қызметшілердің ақысы факторлық балық шкалада негізделген жаңа ақы төлеу жүйесі әзірленіп, пилот ретінде бірнеше өңірде іске асырылып жатыр. Бірнеше мемлекеттік органда, жаңағы жергілікті атқарушы органдарында. Қарағанды өңірінде. Жалпы 3 мемлекеттік органда және 7 өңірде осы пилоттық тізімге енген. Соның ішінде былтырдан бастап Қарағанды облысының жергілікті атқарушы органдарда да осы пилотқа енді. Сол жаңағы факторлық балдық шкала дегеніміз, ол әр мемлекеттік лауазымды өзінің сол лауазымның өзінің деңгейін айқындайды. Деңгейді мына мемлекеттік органның алдында өзінің әр мемлекеттік органның алдында стратегиялық міндеттер қойылады. Сол міндеттерге жаңағы лауазым қандай әсер етеді жетуіне, жаңа міндеттерді іске асыруға, соларға қол жеткізуге әр лауазым қандай әсер ететіне қарай, сол лауазым тиісті жалақы қойылады, соған байланысты. Және де, мысалы, салалық міндеттермен айналысатын функцияларды іске асыратын лауазымдағы мемлекеттік қызметші, егер ол басқа жаңағы салалық емес, соған қосымша функцияларды атқаратын басқа мемлекеттік қызметшіге қарағанда көбірек жалақы алады. Және де әр лауазым, әр мемлекеттік қызметшінің алдында жыл басында өзінің жұмысында қол жеткізуге тиіс көрсеткіштер бекітіледі. Жоспар қойылады. Жұмысына жоспар қойылады. Жоспар болғанда былай жалпылама емес, нақты 5 көрсеткіш. Өзінің жұмысына 5 көрсеткіше, қандай 5 көрсеткіше қол жеткізу керек, сол көрсеткіштілер айқындалады. Және де сол жыл біткенде, жыл соңында сол көрсеткіштерге қалай қол жеткізді, соған баға қойылады. Жетті ма, жетпеді ма, ішінара жетті ма, соған қарай жаңағы мемлекеттік қызметшінің қызметіне баға қойылады. Және де сол бағаға қарай, алған бағасына қарай оған сыйақы, бонустар дейміз ғой, сол бонустардың мөлшері бекітіледі. Яғни бұл ынталандыру. Ынталандыру және де барлық мемлекеттік, жалпы барлық қызметкерлердің бірдей жаңа жұмыстың жаңағы нәтижелігіне қарамай, бұрынғы күндері бәріне бірдей жалақы төленетін. Ал енді әрқайсының өзінің қандай нәтижеге ие болды, сол нәтижесіне қарай ол сыйақы алады. Ал
ай сайын алатын жалақысы, тағы айтып өтейін, ол жаңағы жалақысының мөлшері өзінің жаңағы мемлекеттік қызмет жасап жатқан мемлекеттік органның алдына қойған стратегиялық міндеттерге қалайша ол әсер етеді, соған қарай жалақы қойылады. Осы жаңа жүйе бойынша Қарағанды облысының жергілікті атқарушы органдарының қызметшілері былтырдан бастап енгізілді. Жобада. Осы биыл, осы 2025 жылдың басында алдыңғы жылы, 20 жылы жасаған қызметтерінің бағасына қарай бірінші рет бонустар алды. Бұл жаңа жүйе мемлекеттік қызметшілерді жақсы жұмыс істеуге ынталандырады. Оны біз қазір көріп жатырмыз. Бірінші нақтылап айтсақ, былтырғы алдыңғы жылдарына қарағанда осы 20 жылы мемлекеттік қызметкерлердің 99% тиімді деген атқарған қызметтеріне тиімді деген баға алды. Егер де мемлекеттік қызметші қанағаттарлықсыз деген баға алса, ол кезде ол сыйақы алмайды. Ал егер де 2 жыл бойы осындай баға алатын болса, онда ол мемлекеттік қызметтен жұмыстан шығарылады. Осындай жаңалықтары бар бұл жүйенің. Және де жаңағы мемлекеттік қызметке мемлекеттік қызметтің тартымдылығын көтерді бұл жүйе. Егер атап айтсақ, мысалы үшін алдыңғы жылдары қарағанда бір орынға конкурс 20%-ға өсті. Және де мына мемлекеттік қызметтен шығып кету, басқа салаларға кету ауысымдық 2 есеге төмендеді. Осындай көрсеткіштер мемлекеттік қызметтің біріншіден тартымдылығын өскенін, екіншіден мемлекеттік қызметшілердің тиімділігін яғни олардың жұмысының сапасын арттырды дейсіз. Сапасын арттырды. Бұрындары мысалы бір-біріне сілтей салу болатын болса, енді көрермендерімізге қарапайым тілмен айтқанда, ал енді қазір әрбір мемлекеттік қызметшінің өзінің атқаратын қызметіне жоспар қойылған, сол бойынша бағаланатын болғандықтан әр қызметші жаңағы тиісті деңгейде жұмыс жасауға міндеттеледі ғой, енді талабын сезінеді. Талабын сезінеді, себебі одан басқа талабын сезінеді, себебі оның алдында нақты міндеттер қойылып тұр, нақты көрсеткіштер қойылып тұр. Және де ол көрсеткіштерді жыл соңында тексеруге болады. Статистикалық мәліметтермен оны дәлелдеуге болады. Бұрынғыда жалпылама жұмыс істедім деген жоба болмайды. Себебі бәрі айнадай көрініп тұрады. Осындай мемлекеттік қызметті тиімді жүзеге асырудың әдіс тәсілдері қолданылып жатқан кезде мемлекеттік қызметшілердің санын кеміту деген сияқты жоспарлар алда жоқ па? Жалпы мемлекеттік қызметшілердің саны қанша? Дұрыс айтасыз, мына жалпы Қазақстанның бүкіл мемлекеттік қызметшілерін алсақ, 98 000-ға жуық мемлекеттік қызметші қызмет атқарады. Енді өздеріңіз білетіндей, мемлекеттік президентіміз тапсырма берген тұғын осы мемлекеттік аппаратты 1/4-ге қысқарту, оңтайландыру. Себебі қазіргі кезде барлық мемлекеттік функциялары, көрсетіліп жатқан мемлекеттік қызметтер, олардың бәрі автоматтандырылып жатыр. Сондықтан осы қолмен жасайтын жұмыс азайып жатыр. Оның үстінде қазір мына жаңағы жалақы төлейтін жүйесі, жаңа жүйесі енгізілетін болса, ол мемлекеттік қызметтің тиімділігін артады. Осы себептен осы мемлекеттік аппаратты 25%-ға қысқартуға тапсырма берілген. Және де осы биылдан бастап
алдын айтып атап өткен факторлық балық шкалада негізілген жаңа төлем жүйесі енгізіледі бүкіл мемлекеттік органдарда. Және де осы жаңалықтар одан сайын мемлекеттік аппаратты кәсібелендіреді, тиімділігін арсады деп күтудеміз. Мемлекеттік қызметшілер деген кімдер? Мемлекеттік қызметтің атқаратын жұмыстары қандай деген сұрақтарымызға жауап берген студия қонағы мемлекеттік қызмет істері агенттігінің Қарағанды облысы бойынша департаментінің басшысы Байқанова Айгүл Бейбіт Байғызы болатын. Студиямызға келіп, барлық сұрақтарымызға жауап бергеніңіз үшін алғыс білдіремін. Бағыт бағдарламасының бүгінгі саны осымен тәмам. Бағытымыз айқын болсын.